Сәлем, қалдарыңыз қалай, көңіл күйлеріңіз қалай? Сәлеммен маған тіркеліп лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Әдеттегідей сіздерге өте керемет мотивациялық сабақ түсіріп отырмын. Өмірлеріңізге жарасын. Осыны өмірлеріңізге керектенетін болсаңыздар, міндетті түрде жетістікке жетесіздер, жолдарыңыз болады, істеріңіз өрге басады. Білмеген болсаңыздар, біліп жүріңіздер, білген болсаңыздар, практикада өмірлеріңізге қолданыңыздар. Ол қажыры қайрат, күш жігер, энергия туралы. Жалпы бір оқырмандарым жазған екенсіз, слишком ұзақ түсіресіз, көп айтасыз деп, менің көп айтып ұзақ түсіруіме себеп. Жалпы мені оқитын оқырмандарым тек Қазақстаннан ғана емес, Үндістаннан, Қырғызстаннан, Өзбекстаннан, Монғолиядан, жалпы әлемнің түкпір-түкпірінен қазақ тілін түсінетін көрермендер. Сондықтан мен ол кісілердің барлығына түсінікті болуға тырысып, сөздерді, синонимдес сөздердің барлығын қолдануға тырысамын. Осыған түсіністікпен қарасаңыздар дегім келеді. Сондықтан барлығымызға пайдалы ақпарат болсын. Жалпы адамның жетістікке жетуіне, сабырлық танытуына, сынақта сынбауына, білімді болуына, мықты дұрыс шешімдер қабылдауына не әсер етеді? Адамның энергиясы, күш-қуаты әсер етеді. Сол энергияны, күш-қуатты, іштегі алапат қажыр-қайратты оятудың мықты мысалдарын айтайын, мықты техникаларын айтайын. Ол үшін сіз ең бірінші жаратушыға шүбәсіз сеніңіз. Көзіңізді жұмып, 1000-миллион% сеніңіз. Ешқашан күмәнданбаңыз. Жүрегіңізге кірбің түсірмеңіз. Жүрегіңізде кірбіңіңіз бар, кішкентай болсын, күмәніңіз бар ма, онда сіз құлдырайсыз. Сондықтан тәуекел етіңіз, Аллаға тәуекел етіңіз. Тәуекел етіңіз. Алла тәуекелшіл құлдарын өте жақсы көреді. Сондықтан Алладан үмітіңізді үзбеңіз. Бірінші, ол сіздің энергияңызды көтереді. Екінші, әрқашан күліп жүріңіз, ерте тұрыңыз. Және жылдам, шапшаң жүріңіз. Жылдам жүрген сайын адамның бойында қан миға айдайды да, миға нені, қалай деген сұрақ қойыңыз. Не үшін деген. Сол кезде ми сізге жауап береді. Міндетті түрде сұрақтарыңыздың жауабын табатын боласыз. Бұл кезде тағы да энергия толығады, энергия көтеріледі. Үшінші, өткен, істеген, жетістікке жеткен істеріңізбен өзіңізді мақтап отырыңыз. Сол кезде мен мынандай жетістіктерге жеткен екенмін ғой деп, позитивті ойлардың арқасында сіздің энергияңыз толықсып отырады. Өзіңізге риза болу сезімі пайда болады. Риза болу сезімі тағы да күш-қуатыңызды, энергияңызды көтереді. Көңілді жүріп, алдыға жылдам қалай жетістікке жетіп қойғаныңызды байқамай қаласыз. Одан кейін үйіңізде 0 жастан 6 жасқа дейінгі балалар болса, балаларыңызды құшақтаңыз, еркелетіңіз, солардан энергия алыңыз. Олардың энергиясы өте таза болады. Сондықтан мүмкіндікті пайдаланыңыз. Шаштыңдар, жырттыңдар, құрттыңдар, сыздыңдар, бүлдірдіңдер демеңіз. Керісінше әрбірсінен энергия алыңыз. Энергия өте қажет. Сол, егер депрессияға түскіңіз келмесе, алға жылжығыңыз келсе, осыларды жасаңыз. Егер жасамасаңыз, жасағыңыз келмесе, сізде не бар? Жүрегіңізде күдік бар. Үйде иленіп жата беретін, өлі қойдың өкпесі сияқты ісіңіз бітпейтін болса, үнемі шаршап жүретін болсаңыз, біліңіз, сіздің жүрегіңізде күдік бар. Жүрегіңіз таза емес. Сіз тіпті Аллаға сенбейсіз. Содан кейін сіз депрессияға түсесіз. Себебі сіздің жүрегіңізде күмән бар. Егер жүректе күмән болатын болса, бұл сіздің энергияңызды жейді, біліңіз. Екінші, асты көп ішетін болсаңыз, ас қорытуға адамның энергиясының көп бөлігі кетеді. Сондықтан сіз шаршайсыз. Үшінші, көп ұйықтайтын болсаңыз,
жалпы жұмысы жоқ, арман мақсаты жоқ, алға жылжығысы келмейтін адамдар көп ұйықтайды. Біліңіз, уақытыңыздың бәрі кетті, қаншама жылдарыңыз өтті, сіз депрессияға кірдіңіз. Депрессияға кірдім деген сөз, ертең ауруға жол аштыңыз деген сөз. Таңдау өзіңізде. Не істегіңіз келеді, қалай жүргіңіз келеді, қалай өмір сүргіңіз келеді, өзіңіз таңдаңыз. Бай, қуатты болыңыздар.